армысыздар, студияда Арай Алдыңғар. Тамыздың 25-і сәрсенбіге арналған ауа райы болжамымен таныс болыңыздар. Синоптиктердің болжамынша, Қазақстанның солтүстік және орталық аймақтарында күн ыстық және шуақты болады. Сынап бағанасы күндіз плюс 28-31 градусқа дейін көтерілсе, түнде плюс 18 градусты көрсетеді. Көкшетауда ауа температурасы күндіз плюс 28 градус, түнде плюс 17 градус болады. Қостанайда күн ашық, күндіз 31 градус ыстық, түнде 18 градус жылы. Петропавлда күндіз плюс 28 градус, түнде 18 градус нөлден жоғары. Павлодарда күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 28 градусты, түнде плюс 16 градусты көрсетеді. Қарағандыда күндіз 28 градус ыстық, түнде 14 градус жылы. Қазақстанның батыс аймағында да күн райы ыстық болмақ, жауын шашынсыз. Ақтөбеде күн бұлтты, ауа температурасы күндіз 30 градусқа дейін сыйды, түнде 24 градус жылы болады. Оралда көшпелі бұлт шығып, аздап жаңбыр жауады, күндіз 29 градус, түнде плюс 19 градус. Атырауда күн ашық, сынап бағанасы күндіз 34 градус ыстықты, түнде плюс 25 градусты көрсетеді. Ақтауда да күн ашық, күндіз плюс 31 градус, түнде 26 градус нөлден жоғары. Қазақстанның оңтүстігінде ауа райы айтарлықтай өзгеріссіз. Ыстық әрі шуақты болады. Ауа температурасы күндіз 33-36 градусқа дейін сыйды, түнде плюс 23 градус. Түркістанда күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 36 градусты, түнде плюс 23 градусты көрсетеді. Қызылордада күндіз 35 градус ыстық, түнде 22 градус нөлден жоғары. Шымкентте ауа температурасы күндіз плюс 34 градусқа дейін сыйды, түнде плюс 19 градусқа дейін төмендейді. Таразда күн райы ыстық, күндіз плюс 32 градус, түнде 17 градус жылы болады. Талдықорғанда күн ашық және шуақты. Ауа температурасы күндіз 33 градус ыстық, түнде плюс 15 градус. Еліміздің шығысында күн ашық болады, жауын шашынсыз. Өскеменде ауа температурасы күндіз 27 градус ыстық, түнде 12 градус жылы. Семейде күн ашық, сынап бағанасы күндіз плюс 27 градусты, түнде плюс 12 градусты көрсетеді. Алматыда күн ыстық, әрі шуақты. Ауа температурасы күндіз 32 градус ыстық, түнде 18 градус нөлден жоғары. Елордамыз Нұр-Сұлтанда күн ашық және ыстық болады. Сынап бағанасы күндіз плюс 29 градусқа дейін көтерілсе, түнде плюс 15 градусты көрсетеді. Хабар телеарнасының метео қызметі көтеріңгі көңілкей мен зор денсаулық тілейді. Коронавирустан вакцина өзіңіз бен жақындарыңызды қорғауға көмектеседі.